Нұртас шағын аудандағы бұл көлшікті жергілікті халық сасықөл атап кеткен. Жазда бұл маңайдағы иіске шыдап тұру мүмкін емес екен. Тұрғындар бұл мәселеге қала әкімінің назарын аударған еді. Біз тұрғындардан жерде тастай шағын ауданның ағып келіп жатқан кәдімгі жердің суы ашып талап етпей жатыр. Мәселеге қанығу үшін шағын ауданға арнайы барамын деп уәде еткен Мұрат Әйтенов тұрғындардың сөзін жерге қалдырмады. Халықты мезеткен көлшікті көзбен көріп, салаға жауаптыларға тапсырма берді. Бүгін ертең шешіле кететін мәселе емес, алайда сала басшылары биылдан бастап құрылыстың шығындарын есептеп, қаржы қарастыруға уәде берді. Қандай құбыр керек деп санап, осын қасмета дайындап, ұсындық. Қаз бізге мемлекеттік қаражат поддержка берсе, соны үш айдың ішінде құрылысын жасап, аяқтап қосамыз. И бұл көл болмайды. Қала әкімі батпақты құрғатуда жергілікті тұрғындардың ұсыныстары да ескеріледі деді. Шағын аудандағы балалардың мектепке баратын қара жолға да биыл әкімнің пәрменімен кезектен тыс асфальт төселетін болды. Мақпал Арыспаева, Ерланбек Саидов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.